Быстро, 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 бегом. Бля, ну, солдат хоть что поделать? Кім? Солдат па? Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Аға лейтенант Назарханов. Сізді армияға алып кетуге келіп тұрмын военкомат. Мен армияға барып келдім ғой. Бізге армияға екінші рет шақырып алыпсыз. Және де 2 жылға. 2 жылға? Екінші рет? Иә. Жоқ, сіз мені шатастырып тұрсыз бірдеңе. Жоқ, шатастырған жоқпын. Жақсылық Бақытжан. Дұрыс па? Иә. Армияға барып келдім ғой мен, слушать келдім. Екінші рет шақырып жатыр сізді. Жоқ, қалай oldu екінші рет? Жарайды, жарайды, жарайды. Все, понял. Ұқтым. Ұқтым, ұқтым. Сонда этот. Мен киімдерді жинаймын, военкоматқа қоямын. Е, мен осы жерде кетемін. Жүріңіз, шай ішіңіз. Қазақпыз ғой, шай береміз. А, мен қазір дайындалып келейін, иә? Так, мен, так. Ол жаққа не алам? Аяқ киім, киім там. Алам ба? Иә, білесің ғой, армияда болды. Все. Так, достар, мен осы жерге келдім, Магнумға. Қазір Магнум ішінен тығылып қалайын ба деп ойлап тұрмын. А, көреміз қазір. Салқын болу керек, мен армияға барғым келмейді екінші рет. Екінші рет еще 2 жылға, прикинь. Солдат, ну, где-то Магнум жақта жүр, ну, кеттік. Осы жерде тығыла тұрайыншы, мені картадан көреді олар. Магнум ішіне кіріп кетті деп ойлайтын шығар қазір. Көреміз. Қайда болуы мүмкін ол? Е, мынау, мынау. Мен кеттім. Көлге кеттім мен, көлге. Давайте. Жүгіріп отыр, ұстап ал. Бол. Бол тез. Қаш, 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 қаш. Қаш, қаш, солдаттан, бляха. Ух, қуалап жатқан жоқ. Қазір мен метроға отырамын да, Сайранға кетіп қаламын. Сайранда сеть ұстамайды, мені картадан таппауы мүмкін. А, он қалды. Так. Так, походу он хочет. А, вон он. Смотри, на нас смотрит. А, кетіп барады. У. Так, метроға отырамыз да. Метрода сеть ұстамайды. А мен подсказка беріп қойдым, хотя бы көлге барамын деп. Өйткені метрода сеть ұстамайды, мен любой жаққа кетіп қалуым мүмкін. Вот сол үшін кішкене бір подсказка беріп қойдым. Оңай болу үшін. И кеттік ал. Метроға, потом Сайранға. Так, солдат, ол айтты қазір, көлге барам деді. Көл где-то Сайран жақта ғой. По идее, Сайран ол. Сайранға барамыз. Сайранға барамыз, алдынан күтіп аламыз. Понял, солдат? Солдат, понял меня? Понял, есть. Все, кеттік. Мына жақта такси шақырып алайық. Алар что-то артымнан көріп тұрған жоқпын. Мен кеттім ал, метроға кірем. Все, сеть жоқ. Пока, Нұрболат пен солдат. Сау болыңдар. Все, сеть ұстамайды. Кеттік ал. Такси уже келе жатыр. Бақытжан уже, по идее, примерно метроға отты да, Сайранға барды. Енді қазір примерно әлі күтіп отыр ау деймін метроны. Блин, ана полицейский мен көріп қалмаса болды. Полицейский өтіп кетті. Метрода да полицейскийлер бар. Так. 11 минут. Жоқ, жай көрейін деп отырмын. Жоқ, ұстамаймын. Не болды? Соны айтамын. Кішкентай камера, экшн камера. Скрытный. Артында полицейский тұр. Жестко, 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 жестко. Еще ана метрополитен адамдар камерамды алып ала жатады, бірдеңке істеймін деді. Ну, жай қызықты, жарайды. Қайда жүр мына сүмелек? Через 600 метров Походу, әлі түскен жоқ, біз үлгереміз. 8 минут 40 секунд. Жан жағыма қарап, аккуратно жүру керек маған. Мен где-то мынандай жерлерде тұрамын, мынандай жерлерде. Қайда болмасаң да, сені тауып аламыз қазір. Тауып аламыз қазір. Солдат, иә, дұрыс па? Есть. Так, осылай отырып алдық. Бізге қазір бір, екі, үш, үш станция жүреміз, сосын түсеміз. Солдат, біз келдік. Тез, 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 тез. Быстро, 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 бегом. Быстро, искать, искать, солдат, искать. Қайда болуы мүмкін, ойлашы. Қайдан түседі ол? Ну, мияқтан или мияқтан? Көл. Көл. Иә. Кеттік, көл жаққа барамыз. Будьте осторожны. Сайран. Так, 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 бізге бірінші выходтан шығу керек. Ар жақта солдаттар дофига ғой, ё-моё. Қайда мынау? Солдат, қарашы. Көрмейді. Значит, ол әлі метрода. Біз оны күтіп аламыз, солдат. Біз оны күтіп аламыз, ұстап аламыз. Пока что демала тұр. Бірінші выход, бірінші выход ар жақта. Так, көтеріліп келе жатырмыз. Мен мынаны киіп алдым, дала суық, и қазір қашқанда ыңғайсыз болып қалады. Қазір входта енді мені кездестіріп алмаса болды. Мандраж, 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 мандраж. Так, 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 так. Көріп тұрған жоқпын, вообще көріп тұрған жоқ, көріп тұрған жоқпын. Маған оларды көру керек, өйткені көрмесем, ол қорқынышты, олар мені ұстап алуы мүмкін да. Қайсы, қайсы? Әне тұр анау. Жүгір! Быстро, бегом! Аналарды көріп тұрмын, қара, анауан тұрған, анауан мені мына метроның артында күтіп тұрды екен. А мен Сайранға кетіп бара жатырмын. Ар жақтарда где-то Сайран, білмеймін қайда екен. Ана, қара, ана екен. Красный свет, красный свет. А, ё-моё! Светофорный. Сразу сонымен бар, кеттік. Кеттік осымен. Быстро, быстро, солдат, солдат, давай, давай. А, мына жақтан шығады қазір, бля. Қаш, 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 қаш! Так, так, так. Қазір мен артындағы метродан шығады. Ал мына жерде қазір қызыл жанады. Аналар жоқ. А, ана, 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 ана. Так. Ол, тіке, тіке жүр. Мында ол. Жүгір, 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 жүгір. Қызыл жанып тұр. Черт. Құтыла алмайсың сен бізден, Бақытжан, құтыла алмайсың. Біздің мықты солдатымыз бар қасымызда. А, солдат? Есть. Так точно, дейді ол. А, все, кеттік. Жүгір, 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 жүгір. Аналар жолға пофиг, өтіп жатыр ғой. Қызыл жанып тұрса да, өтіп жатыр аналар. Солдаттар, законды бұзбаңдар. А, все, все. Ана жақта алса ғой, Ева. Демалысың мықты екен, е? Солдат. Ай, солдат. Ай, солдат. Ох, солдат. Аналар мені картадан көріп тұр, блин, сол өте жаман болып тұр негізі. Ну ладно, ничего. Келе жатыр артта, короче. Кеттім, мен Сайран жаққа барам да, жоғалып кетем. Мен көрінбейтін жақ, сеть ұстамайтын жер бар, сол жаққа барам и тығылам. Жүгір, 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 солдат, жүгір. Мен ба солдат, сен ба солдат, кім? Раз, давай, бол. Ара, қалай жүгіріп келе жатыр анау, блядь! Анау жестко жүгіріп келе жатыр. Даже Хаги Ваги олай қатты жүгірмеген. Бля, ну, солдат қой, что поделать. Солдаттар тез жүгіреді. А мен де бывший солдатмын. Мен армияда служить еткем. Неге мен екінші рет алып кетіп баратыр? Әлі жүгіріп келе жатыр. Так, мынандай жермен қашып кетейін. Мынандай жерді білмейді деп ойлаймын. Бірақ мен картадан көріп тұр. О! Біз оны ұстай алмаймыз. Ол бізде примерно 10 қаш 10 километр қашық жерде жүр. Онда бүйтеміз. Өтті! Раз. Раз. Әруақ. Раз. Два. Ассалаумағалейкум. Сен ұстау керексің. Сен сен отвлекаться етпеу керексің вообще ондайда. Так точно. Так точно. Жүгіріп келе жатыр ма екен? Білмеймін. Так. А! Болды, жүгіре алмаймын мен. А! Тамаққа тойып шыққанмын ғой еще. Тамақ ішіп, блин, сразу жүгірген не стоит. Жасамаңдар өйтіп. Опа. Баз. Ойбай. Ебать. Вот, мен Сайранға келдім уже, әне Сайран. Қазір бізге жоғалып кету керек, пока бізді көріп тұрмағанша. Былай кетсем де, мен ар жаққа қаратай бір жерге кетіп, скамейкада отырам. Көреміз қазір, мені таба ма екен, таппай ма екен. У! Таппайды. Бақытжан жеңеді. Бақытжан жеңеді бұл неде, челленджда. Бұл гонкада, то есть. Достар, комментарийға прям қазір жазыңдар. Кім жеңеді? Бақытжан либо солдат? Екеуін қайсы жеңеді? Давайте, комментарий жазасыңдар, а мен оған лайк басамын. Ол осы бағытта жүр. Осы бағыттарда жүр. Мен иіс бойынша көріп тұрмын қай жерде жүр. Жайлап аяққа түсу керек. Аяққа түсу керек, солдат. Аяққа түсіп, сосын барып ақша геолокациямызды. Это кто? Мынау кім? Маған жүгіріп келе жатыр ма? Маған жүгіріп келе жатыр ма? Ха. Тренировка жасап келе жатыр екен ғой. Ха. Мен аяққа кеттім онда. Так, шыға аламын ба сосын? Ладно, как-то шығамыз. Ай, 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 ай. Уху! Все, осында тығылып тұрамын мен. Ол біздің қасымызда жүр ма? Так. Аха, аха, анда ашып кетті ғой. Иә. Виде Мария. Ассалаумағалейкум, брат. Ана жақтан солдатты көрмедің ба? Жоқ, көрмеді. Или түк те жеген жоқ, игнорить етіп кетіп қалды просто. Нюхай, где? Қайда? Тауып ал. Опа! Давай, ұста. Тоқта, ей! Қаш! О, мына қараңғы екен. Да стоять тут, сука. Тоқта дейсің! Ай! Сука. Қалай тез жүгіреді, бля. Негізі бар ғой, біз айқайламау керекпіз біз. Негізі біз тихо уже. Солдат, естіп тұрсың ба? Иә, мен білемін. Мен спецназ болғанмын. Так, менің маскировкам көрінбейді. Бомба ойлап алайын. Бір дерзкий идея бар. Ол ойлайды қазір біз өйстіп жүреді деп, бірақ біз тезірек өтіп, тезірек жетеміз. Все, Геолокацияда жүр бізде. Все, кеттік. Ана жаққа кетіп қалды. Ана жаққа кетіп қалды. Маған бір жерге барып жоғалып кету керек. Фу. Қайда, түк көрмейді мен. О, мен магпын, көрдіңдер ма? Мен магпын. Ән лох. Мы так его не догоним. Нужен стратегический план. Көрдіңдер ма, свет керек деп едім. Мені естіп қойды да, біреу свет қосты. Так, мен кеттім ал. Мегаға қаратай кете беремін. Так, солдат. Да, есть. Слушай. Біз енді қазір мынандай жүріспен істей алмаймыз оны негізі. Ана жерде жүрді соңғы кезде. Примерно ана жерде местонахождение бойынша ана жақта жүрді. Біз қазір оны обходпен бүйтіп жайлап барып ұстау керекпіз оны. Армияға алып кетемін деп жатыр. 2 жыл, 2 жыл служить етесің дейді тағы да. Мен қазір қашып жүрмін. Міне, ютубқа видео түсіріп жатырмын. Инстаграм ссылкасы описаниеда болады, көрсеңдер болады. Қайда анау, 30 минут болды ғой іздеп жатқанымызға, е. Вот. Ну, Мегада жүр ғой. Тез, тез такси шақыр, бол. Солдат, давай. Менің телефоным жоқ қой. Мә, менікіне шақыр. Так, достар, мен, короче, Мегаға келдім. Енді Меганың ішінде біз қазір қашып тығылатын боламыз аналардан. Аналар білмеймін қайда екен. Походу, ар жақта қалды или келді ме артынан, мен білмеймін. Короче, кіріп кеттік Мегадан, қазір тығылып қалайық. Если что, мен өзіме киім алып аламын, көреміз. Так, солдат. Біз келдік. Мегаға келдік. Так, енді күт, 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 күт. Зенлині ашып қарайық. Қайда ол? Е, міне, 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 қара, мына қара. Ол Мега сыртында жүр, ана дәл қасымызда. Так. Давай, ұста. Ищем, ищем, давай, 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 давай. Жайлап, давай, жайлап кірейік, жайлап. Жайлап жүрейік, жайлап. Қалқала жаздадым ғой, блин. Есіл қала жаздадым, көрдіңдер ма? Мен қазір ар жаққа барам да, киімдер барам, киімдер көрем. Бүгін черная пятница деген нәрсе болып жатыр дейді әйтеуір, соны тексереміз қазір. А, вот, надеюсь, мені ұстап алмайды мен киімді өлшеп көріп жатқанда. Так, все, табылды. Солдат. Ищем, ищем, ищем. Солдат, давай, давай, ізде, ізде, ізде. Бізден срочно сол керекпіз біз оны. Бақытжан тағы да служить етсе, бәрі жақсы болады. Давай, солдат, ищи, ищи, солдат, ищи. Туристер өте көп. Hello, guys. Ищи, ищи. Қай жақта болуы мүмкін ол? Бізге мына направление осы бір жерде. Екінші рет көретін боламыз. Hi, guys. Hello. Э? Маған начеку болу керек, бүкіл жаққа қарап жүру керек, жан жаққа, себебі ана солдат пен Нұрболат мені ұстап алуы мүмкін. Так что қазір ақырын бүйтіп жүремін де, киімдердің арасында бүйтіп тығылып кетемін де жүремін. Әй, тапты, ей, давай, ізде. Жүгір. Кайфовый балықтар, кайфовый, кайфовый, кайфовый. Келе жатыр аналар, келе жатыр, келе жатыр, келе жатыр. Бізде, короче, правило: Меганың ішінде жүгірмеу деген. Сол үшін біз жүгіре алмаймыз. Қаша алмайды ғой бізден, қаша алмайды. Давай, тез, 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 тез. Солдат, солдат сол, давай, тез. Жүгір, давай. Пофиг маған правилаға. Жүгіріп бастадың уже, ема. Кетші нафиг, кетші нафиг. Бізден қаша алмайды ол. Бізден қаша алмайды, солдат. Болды, мен кеттім. Үйге қаратай зытам. Мен қазір ұстамаса, мен жеңдім деген сөз. Үйге кірсем, болды, олар мені қуалауға хақы жоқ. Мен кілттеніп аламын да, болды, мен үйде емеспін дей саламын. Солдат, сыртқа шығып кетті ол. Кеттік, сыртқа шығамыз онда. Е, не істеп жатсың сен? Короче, оны қарау керек қай жақта. О, қасқа, мынау, ей, мынау үйге кетіп қалды. Ей, үйге кетіп қалды анау. А? Үйге кетіп қалды. Үйге кетіп қалды? Иә. В смысле үйге? Такси шақыршы. Менде телефон жоқ қой, маған ұстауға болмайды Менікі телефон. мен тапсыр.